Елімізде екпенің бірінші компонентін алғандар саны 700 мың адамға жуықтады, ал екінші рет алдырғандар 318 мың адамнан асты. Вакциналау ісінде ірі мегаполистер Алматы мен Нұр-Сұлтан қалалары көш бастап тұр. Елордада 58 мыңнан астам адам екпе алса, Алматыда 135 мыңға жуықтады. Қазір қала бойынша 203 пункте 2 мыңға жуық маман жұмыс істеп жатыр. Мегаполистегі сауда ойын-сауық орталықтары, базарлар мен қатар мәдени нысандарда екпе егу орындары ашылып, вакциналау жоспарға сай жүргізіліп жатыр. Сейчас созданы все условия. Вакцина үшін елімізде барлық жағдай жасалып отыр. Екпе егу орындарында кезек күтудің де қажеті жоқ. Қазір инфекция жұқтырған науқастар күн сайын көбейіп жатыр. Осы вирустың кесірінен қаншама адам көз жұмды. Сондықтан баршамыз індетті тоқтатуға атсалысуымыз керек.